Елімізде кәсіп бастау үшін бірнеше бағдарламалар жүзеге асырылып келеді. Қазірде жеке кәсіп бастап біршама адамды жұмыспен қамтып отырған жандар да аз емес. Сондай кәсіпкерлердің бірі Кәрімжан Атаханов. Ол осы жылы арнайы бизнес курстан өтіп, мемлекет тарапынан берілетін грантты ұтып алады. Берілген сомаға қажетті құрал-жабдықтарын алып, өз кәсібін бастаған. Бүгінде сұраныс көбейген және ары қарай дамытуға ынта да жетерлік. Мемлекет тарапынан Атамекен бастау бизнестен хабар алып, осы жарнамадан естіп, балдардан естіп, жақсы көмек болғандықтан өзім бизнес планымды қорғап, оқып, түсініп, қай жерде не керек, қай жерде қандай өз құқығыңды қорғайтын жерлеріндегілерді оқып түсініп, одан 555 мыңға өз бизнес планымды қорғап, комиссияға қатысып, одан да қалай жан-жақтан тағы да ақылдар қосып, соны бастадым. Қазір қандай өнімдеріңіз? Шашлыктың 5-6 өнімдері бар. Тағы да мына карантин себеп жол ашылмағандықтан келетін заттарым бар, құлау саймандарым заказ берілген. Тандыр ет, баранна вертеленді орысшасында айтқан кезде. Тағы да кептірілген еттер, құрал саймандар келу керек. Сұраныс жақсы. Өнімді пісіріп алғаш бастағаннан кейін Әрине, міндетті түрде. Енді көпшіліктің ойынан шыға алмайсыз, ұнайтындар да бар, ұнамайтындар бар, тағы да ұсыныс айтып кететін жағдайлар бар. Болашақта қандай жоспарыңыз? Болашақта өзімдікін осы ет көбейтсем, тандырда бүкіл күнделікті жеп жүрген тамақ емес, ерекше тамақтар істесем бе деп сондай арманым сол. Оған енді әрине құрал сайман жеткіліксіздіктен болып тұр. Алла бұйыртса ашармыз деп ойлаймын. Әйел адамның жаны нәзік болғандықтан болар, сұлулыққа аса байыптылықпен қарайды. Екінші кейіпкеріміз Гүлзат та өзін сұлулық әлеміне арнаған. Осы салада жүргеніне 7 жыл болса да, жеке кәсібін ашуға жүрексінгенін айтады. Тек осы жылы арнайы курстан өтіп, кәсіп ашуға бел буған. Мемлекеттік грантқа үміткер ретінде қатысып, 555 мың теңгенің иегері атанады. Ары қарай құрал-жабдықтарын әкеліп, өз кәсібін бастап кеткен. Болашақта кәсібін ұлғайтқысы келеді. Гүлзат, бұл кәсіпті қалай бастадыңыз? Мемлекет тарапынан қандай да бір қолдау болды ма? Бұл кәсіпті бастағаныма 7 жылдан асты. Осы кәсіппен айналысып жүргеніме. Бірақ та осы жерді өзімнің жеке мемлекет тарапынан қолдау болып, қайтарымсыз 555 мың грант алып бастап отырмын. Негізі бұл салада 7 жыл болып жүргеніме, бірақ өз кәсібімді жаңағындай жұмысшылар алып, жеке шығып осы мемлекеттен осылай алғаннан кейін жеке шығып отырмын. Бұл салаға қызығушылығым бәріміз айызаты болғандықтан бой жеткелі бер десем де болады. Жалпы енді сіз адамдарға қызмет етесіз, енді шаштымақ деген бұл әйел адамның жан жері. Қорықпайсыз ба, ұнамай қалады ма деген сияқты қорқыныш бар ма? Менің емес па жалпы? Енді болады әрине қорқыныш, бірінші кезде қорқыныш болады, бірақ қазір уже опыт дейді ғой, опыт алып неғанан кейін оны уже қорықпаймыз. Жалпы енді тұтынушыларыңыздан сұрайсыз ба, менің сіз ұнайды ма сізге деген сияқты? Тұтынушылардан ұнайды деп сұраймыз әрине, бірақ ұнағанын көбінесе ол тұтынушының қайта-қайта келуінен байқаймыз. Жалпы күніне қанша адамды қызмет көрсетесіз? Қанша адам? Мынау індетке байланысты еліміздегі қазір шамалы бәсеңдеу болып тұр. Бірақ негізінде күніне 100-ден астам адамды біз 11 мастерлер, 11 100-ден аса адамға бір күнде не бере аламыз қызмет. Жалпы құпия болмаса айтыңызшы, бір айлық табысыңыз қанша? Примерно айтайын десем, бір 150 мыңнан кем. Енді сіз өзіңіз айтқанда жас анасыз, енді болсаңыз. Жалпы енді отбасы мен бизнесті бірге алып жүру әйел затына қиын емес пе? Әйел затына әсіресе жас анаға өте қиын негізі. Өте қиын, бірақтан жаңағыдай жанұяңнан кішкене қолдау болса, оның үстіне жаңағыдай не болса, үй жанұяң болып, мемлекет тарапынан жағдайлар жасалса, ол жас анаға ешқандай не болмайды.
Kıyın bulmaydı, prigrada bulmaydı ol cümüşka degen. Bence de bulmadı. Ben bu salanın cümüştep jürgenime 7 yıl bulgan men, ben başka salada da cümüştep kordum. Bırak aynalıp o saladan artığım tap, o sala ömürüm, menin neme jahın. Bu aşağıda, ya Allah kalasa, budan da ülkende oğulup, енді қазір мен арендаға кетіп отырмын, енді Алла қаласа өзімнің жеке немді ашқым келеді. Салон. Салонымды.